Шахарымды олы баланы дүниеге келген Шығыс Қазақстаннан 6 адам табылды. Мәйіт 8-ші ғасырда жерленген және көшпенділердің әдісімен мумияланған екен. Соған қарап археологтар оны сақ дәуірінің сардарына санап отыр. Сонымен 2-ші ескерткіш Тарбағатай ауданының Елеке сазы жайлауынан қазылып алынды. Қазір Өскемендегі облыстық өлкетану мұражайында зерттеліп жатыр. Бұл жәдігердің жөні бөлек дейді мамандар. Алғашқы алтын адам жарты ғасыр бұрын анықталса, бұл жолғысының артықшылығы тоналмай толық күйінде бізге жеткен. Яғни дене сүйектері түгел және алтынмен апталған киімі сол күйі жатыр. Ал Есік қаласына жерленген адамның бас сүйегі әлі табылмай келеді. Сонымен сақ сардары сүйегінің 2800 жылдан бері сақталуының сыры неде? Находки и вообще сама величина кургана. Антропологтар азаматтың жасын 17-18 шамасына жатқызыпты. Мәйіттің жіліктері бірнеше жерден тесілген. Ал бастың жақ сүйегінің қасында түтікше тәріздес нәрсе бар. Демек, мәйітті бальзамдау үшін жілік майын алып тастайды екен. Тесіктер сол мумиялау кезінен қалған болып шықты. Мәйіт сол дәуірдегі көптің бірі емес. Таза алтыннан құйылған алқасы ауқатты адам болғанын аңғартады. Киімі де бағалы әшекей бұйымдармен көмкерілген. Ал қорамса асынып, қанжар ілгеніне қарап, оны батыр немесе басқа деу егжей-тегжейлі зерттеуден кейін белгілі болмақ дейді мамандар. Сондай-ақ сауыт саймандағы бұғылар бейнесі де сол кездің өнері мен мәдениетінен сыр шертеді. Енді бізді үлкен жұмыстар күтіп тұр. ДНК-ға басқа да археологиялық ғылыми зерттеулер жүргіземіз. Жігіттің қалай қайтыс болғанын анықтауға тырысамыз. Сосын мәйіт жанынан табылған алтын, қола, темір бұйымдардың жасалу технологиясына көнеміз. Сөйтіп өмір сүру салты мен өзге де мәліметтерге көз жеткізуге болады. Айта кету керек, Елеке сазы жайлауынан екі қабір қазылды. Біреуін су шайып кеткен, апаттық жағдайда. Ал екіншісі, міне өздеріңіз көрген алтын адам. Негізі соның қасында тағы бір қорым болды, бірақ ол тоналған. Өткен заманның 8-ші ғасырында қандай тамаша жұмыстар істелгеніне қараңыздар. Біз осындай алтын адамдар арқылы ата-бабаларымыздың өркениетімен мақтанатын боламыз. Бұл жерде тек өнер ғана емес, үлкен индустриялық жұмыстар жүрілгенін аңғару қиын емес. Бұл Елеке сазынан аршылып алынған әзірге алғашқы жәдігер. Алайда мамандар алтын адам әлі де табылып қалуы бек мүмкін дейді. Себебі Тарбағатай қойнауындағы қазына сол күйі сақталса, талай археологиялық жаңалық аршыларына сенімді. Нысаналы Ағыл, Арайлым Нығметоллақызы, Ерлан Сарманов, Қазақстан ұлттық арнасы, Шығыс Қазақстан облысынан.